Дорогие друзья, уважаемые партнеры, сегодня мы находимся в Египте на лидерских каникулах. Компания поощряет лидеров, закрывших статус серебро, поездкой в Египет в теплые жаркие страны. Следующая поездка будет на остров Ханьянь. Всех призываю, скорее закрывайте статусы, и в следующей поездке мы в такой дружной компании будем отдыхать на острове Ханьянь. Құрметті партнерлар, бүгін біз Мысыр елінде мынандай Синайский полуостровда демалып отырмыз. Теңіздің жағасында дельфиндармен, коралл рифтармен өте керемет, енді сөзбен жеткізу мүмкін емес. Осындай жерде әрқайсымызды демалуға шақырамын. Әрбір адам осындай жерді көруге міндетті, өмірінде бір рет болса да. Сол себептен осы компания, Global Trend компаниясы бізге осындай мүмкіндікті беріп отыр. Яғни серебряный статусты жапқан партнерларға тегін шетелге бір рет мүмкіндік апаруға мүмкіндік береді. Енді келесі путевка бізде Хайнянь. Тезірек Хайняньға бару үшін серебро статусын жабуларыңызға тілектеспін. Керемет отдых. Классно.